Алматы еліміздегі сейсмологиялық қауіпті аймақтың бірі. Былайғы жұртқа байқала бермейтін, анау-пынау дүние шайқала бермейтін дүмпулердің күніне он шақтысы болып тұрады. Ал 4-5 балдық тербелістер жылына кемінде 2-3 рет қайталанады. Олардың мінез көрсетуде әрқилы, кейде бір рет тербеліп, мезетте басылады, кейде толқыған теңізде қайыра соғатыны бар. Осы жолы сөйтті, түнгі сағат 10-11-лерде болған әркес-тіркес тербеліс алматылықтарды ойламаған жерден әбігерге салды. Кешкі асын ішіп, ұйқыға бет алған бұқара сілкінген жермен бірге сенделіп кетті. Біреулер құжаттарын алып, пәтерлерін тастай қашса, кейбірі көрген білгендерін ұялы телефонға түсіріп үлгерді. Ел осылай дүрлігіп жатқанда еліміздің сейсмология институты мен төтенше жағдайлар министрлігі қарекетке кірісті. Рас кештеу кірісті, бірақ ештен кеш жақсы. Түнгі сағат 12-де баспасөз мәслихатын өткізіп, алматылықтарды сабырға шақырды. Осылайша Владимир Башконың командасы бұл жолда шабандық танытып қалды. Жер сілкінісі туралы халықты дер кезінде құлағдар ете алмады. Сондықтан тұрғындар пәтерлері теңіздегі қайықтай теңселгенше қаннен қаперсіз отыра берді. Алматыдағы жер сілкінісінің жаңғырығы Әсем Изатқызының репортажында. Алматыда жер сілкінді, жұрт дүрлікті. Кейбірі жер дүмпуін ұялы телефонға түсіріп үлгеріпті. Ғаламторға әрқайсы өзі көрген білгенін жайғастырған. Мына бейне көріністі қараңыз. Мысық екеш мысықтың өзі шырайын алып шығатын жер іздеп жүрсе, интернет клубтағы жастар саспайды. Төбедегі аспашамдардың тербелісін тамашалап мәз. Алматыда күн сайын болып тұратын кішігірім дүмпулерге еттері үйреніп кеткендіктен болар бәлкім. Бірақ бұл жолғы зілзаланы кішігірім деуге болмас. Жер сілкінген сездік енді. Бұл жағы ұйықтамай жатамыз. Жердің бір шум естілді нетті. Ондай қатты бір бәлінде қорқатында үрей туғызатында жер сілкінбеген сияқты. Бірақ енді шамалды осы үрей болады ол. Кәдімгі Алматыда болатында бассайны болатын жайтты ол. Сондықтан ондай таң қалатында бір үрей туғызатында ондай болған жоқ. Бірақ сездік. Апатты жағдайға орай халықты сабырға шақырып, төтенше жағдайлар министрлігі сейсмологиялық институт қызметкерлерімен бірлесе шұғыл түрде баспасөз мәслихатын өткізді. Оның магнитудасы 6.6, ал эпицентріндегі ошағындағы күші 7 балдың шамасында болды. 7 бал халықаралық МСК шкаласы бойынша. Магнитуда менен интенсивность жаңағы күш екі түрлі мәселе. Жер сілкінісінің ошағы мына біз тұрған Қараса селолық округіне қарасты Тұзгөл ауылынан 9-10 километр қашықта. Мамандардың сөзіне сенсек, дүмпу сол жерден 20 километр төмен тереңдікте магнитудасы 6.6 балл болған. 1500-ге жуық тұрғыны бар. Елді мекенде жер сілкінісі айталықтай сезілгенімен зардап шеккендер жоқ. Жер сілкінісі әсіресе Райымбек ауданының Тұзгөл ауылында қатты білінді. Осы елді мекеннің тұрғыны Мақсат Шыңғысовтың айтуынша өзінің тұрған үйі сонау 59-шы жылдары сабаннан салынған. 2-3 жыл бұрын ғана үйі құлап кетпесін деп мына ағашты әдейі тіреп қойыпты. Соның арқасында баспанам аман қалды дейді. Арыстар түсті енді. Пакайтура құлаған жоқ аман. Сынығы мына бөлмеде бар. Шүкір таптым да. Дала көрініп қалғанда. Тұзгөлді көріп, зардап шеккендер жоқ екеніне көзіміз жетіп, Қарасазға бет алдық. Үйткен дәл осы ауыл дүмпу ошағына небәрі 7 шақырым қашықтықта орналасқан. Мұнда тұрғын үйлер дін аман, ал мектеп, пошта байланыс ғимаратының қабырғалары қақыраған. Бүгінде мына ауызғы бөлмелерде оншада көп айырылыстар болған жоқ, енді мына жерінде көп заттар кетті. Ендігі жаңа сырт жағындағы мына көріп тұрсыздар, мына жердегі жаңағы фундаменттердің үйлерінде біраз нелер болды. Құлаулар жаңағы түсіп қалғандар болды, міне осындай жағдай. Алғаш басталғанда күле қорықтық біраз, бала шағамыз пысымыламызды айтып отырдық. Бұл ауылдағы үйлердің көбісі көнерген, жарты ғасыр бұрын сары батпақтан салынған. Бір күнгі тербелістен біразының қабырғасы қақырады. Тұрғындар осындай жағдай қайталанса, қалқиып тұрған баспанамыз құлап қалама деп қауіптенеді. Мемлекеттік мекемелер, мектептер, ғимараттар енді, бірақ бұның бәрі кезінде одақ кезінде салынған. Қазір енді әрқайсысына ең алдына бір 60-70 жылдар боқ болған. Енді әр нәрсе өзінің мерзімі өткеннен кейін тозады ғой. Соған байланысты енді мынандай жер сілкіну жиі-жиі қайталанатын жағдай болатын болса, жаңағы сынап кетті деген жердің бәрі шыдамай қалу қаупі бар. Сондықтан жаңағы үйлердің бәріне енді болашақта мүмкін сейсмикалық күшейту жұмыстарын жүргізу міндетті түрде қажет.
Алматы еліміздегі сейсмологиялық қауіпті аймақтың бірі. Қала тарихында ірі көлемдегі табиғи апат бір емес, бірнеше мәрте болған. 1887-89 жылдары, онан соң 1911 жылы Алматыда 9 балдық зілзала болды. Соңғысында 44 адамның өмірі қиылыпты. Қазірде кейбір ғалымдар осы апат қайталану мүмкін дегенді айтып жүр. Сейсмология институты бірақ оны жоққа шығарады. Енді қазіргі жағдайда кеше біз прогноздық комиссияны өткіздік. Бүт барлық материалдың барлығын анализ қылып жасап шықтық. Мамандардың айтысы қарғанда, барлық мамандардың ке, бір ауыздан. Қазір бұл жерде жер сілкініс қауіпі жоқ. Азыр бұрынғы жер тебіргеннің ке, нері азайып, күші азайып барады. Жер сілкінісі күшінің қаншалықты азайғанын қайдам, соңғы жылдары Алматының жері толқуды үдетті. Мысалға, соңғы 3 жылда алайық. 2011 жылы 1 мамыр күні 5.4 балдық жер сілкінісі болды. 2012 жылы дәл мамыр айының 30-нан 31-ге қараған түні күші 4 балдық жер асты дүмпуі тіркелді. Ал биыл 2013 жыл қаңтардың 28-і күні 4.5 балл. Нет, таких аппаратов нет. Это зілзаланы анықтайтын арнайы құрылғы жоқ. Сондықтан біз апаттың қашан болатынын емес, тек болған үлкен кішілі дүмпулерді тіркеп отырамыз. Ал негізінен әлемде сараптамалық әрекеттерді ұзақ мерзімді болжау үшін жасайды. Бізде де солай. Статистикаға сүйенсек, елімізде жылына 8000-ға жоқ төмен балды жер сілкіністері болады. Бірін сеземіз, енді бірін байқамаймыз. Ең болмаса мамандар тарапынан алдын ала ескертілмейді де. Тіпті ұялы байланысқа SMS хабар да таратылмайды. SMS хабарламалар бойынша біраз қиындықтар бар. Өйткені кейбір байланыс операторлары қаржы талап етіп отыр. Астанада мұндай хабарламалар жіберу тегін. Ал Алматы мен өзге қалаларда осындай жағдай жасауға тырысып жатырмыз. Әйткенмен министрдің сөзін байланыс компаниялары жоққа шығарды. Олардың айтуынша төтенше жағдайлар министрлігінен ешқандай ұсыныс түспеген. Әйтпесе тегін қызмет көрсетуге әзір. Мен сол байланыс операторларының ресми мәлімдемесін оқыдым. Сіздер сияқты аппарат құралдарына берген өздерінің ресми мәлімдемесін. Ол жердегі операторлардың өкілдері ешқандай хабар тиісті тараптан ұсыныс болмағанын айтты. Біріншіден. Екіншіден, егер ұсыныс болған күннің өзінде олар тегін қызмет көрсетуге де дайын екендіктерін мәлімдеді. Осылайша Алматыдағы жер сілкінісі төтенше жағдайлар министрлігі жұмысында бір сілкіп алды. Қазір азаматтық қорғаныс туралы заң жобасы парламент қарауында жатыр. Депутаттар осы құжатты әбден пісіріп, жетілдіріп барып қабылдау керек деп отыр. Әйтпегенде күнде төтенше жағдайдың алдын емес, артын ала қимылдайтын әдеттен арылу мүмкін емес. Әсем Изатқызы, Ерболат Қуаныш, Апта кезеді.